Елордада енгізілген карантин режимін елемей талапқа бағынбай жатқан тұрғындар бар. Жалпы бүгінгі күнге дейін қанша құқық бұзушылық анықталды, және қала ішіндегі бүгінгі ахуал алғандай, бұл сұрақтарға дәл қазір студиямен тікелей байланысқа шыққан әріптесім Гүлзия Нақыпқызы жауап береді. Гүлзия, сіз эфирдесіз. Рахмет, Марал. Біз қазір Тұран көшесінің бойында тұрмыз. Бұл жерде тіршілік қайнап жатыр деуге болады. Себебі толассыз жүріп жатқан көліктер көп. Байқап тұрған боларсыздар, видеода көрініп тұрған болу керек. Қазір көліктердің кептелісі бола бастады. Бұл кептеліс сағат 8-ден бастап болып жатыр. Полиция өкілдері әр көлікті жеке-жеке тоқтатып, құжаттарын әлі де тексеруде. Жұмысқа баратындарының анықтамаларын тексеріп жатыр. Көп адамдардан біздің сұрағанымыз бойынша дәріханаларға бара жатырмыз дейді, және де жұмысқа бара жатқан анықтамаларын да көрсетті. Және де бір адамның құқық бұзушылық жасағанының үстінен де түстік, оны сол жүргізушінің өзінен және полиция қызметкерінің өзінен де сұрап көрейік, сол кісілерге кезек берейік. Не үшін тоқтатып жатыр? Айтқан жоқ әлі не үшін тоқтатқан. Қазына патоспен өткеніңге регистрация бана оң жаққа қарай тоқтамыз жарай ма? Жарайды. Сізде қандай да бір нарушение жасадыңыз деп айтты ма? Жасаған жоқ, мен патоспен келе жатырмын ғой. Қайда бара жатырсыз? Емханаға. Емханаға? Аха. Өзіңіз байқадыңыз, алдына қалай ДТП-дан кейін, ЖКУ-дан кейін қалай майысқан бәрі алды. Енді ол кісі айтады, қазір СТО-лар ештеңке жұмыс жасамайды, сондықтан мен қалай жүремін? Сондай кезде айдауға болмайды. Ауырып тұрса да адам емхана. Жалпы алғанда карантин кезінде қылмыс 34%-ке, ал жол көлік оқиғалары 76%-ке дейін төмендеген деген ақпарат бізде бар. Түрлі құқық бұзушылығы үшін 2838 адам полиция бөліміне жеткізілген, және де оның 166-сы қамауға да алынған. Сондай ақ әкімдіктің коммуналдық тұрағына 588-ден аса көлік жеткізілген. Ол бүгінге дейінгі бағалар, және де мамандандырылған батальон командирінің орынбасары Тимур Тяқбаев менің қасымда тұр. Ол кісінің өзінен сұрап көрейік бүгінгі ахуалды. Тимур Мырза, жалпы қаладағы бүгінгі көліктің көптігі не себепті айтып өтіңізші? Көліктің себебі көптігі карантин режимін сақтамауда, халықтар соған қарамастан шығуда. Аптаның басынан қазір 10-ға жуық көлік шығып, қазір бүгінгі таңда 2 күн ішінде азайды. Енді карантин режимінде қазір өзіңіз көріп отырғандай жұмыс атқарып жатырмыз, бәрін сирек базасына кіргізіп, анықтамалары бар көліктерді жіберіп жатырмыз, қалғандарын қайтарып жатырмыз. Енді жалпы бізге бір ақпарат бар, анықтама қағаздарын жаңа сіздердің басшыларыңыз айтып өтті, иә, анықтама қағаздарын 2-3 күннің ішінде мүлдем жоюымыз да мүмкін, себебі бізде уже барлық адамдар жөнінде ақпарат бар деп соны айтып өтіңізші. Бізге әлі ондай тапсырма берілген жоқ, бірақ ондай 14 мыңға жуық автокөлік бізде сирек базасында тіркелген, оны біз көріп отырмыз. Оның ішінде қаланың тыныс тіршілігін қамтамасыз етуге арналған көліктер де бар, жұмысқа барып келушілер де бар. Олардың қозғалысын бәрін біз қадағалауға алып, 14 мыңнан жуық автокөлікті сирек патруль базасына кіргізіп енгізіп қойғанбыз. Оны бізге ары қарай тексеруінде қажет жоқ, біз көріп отырамыз. Енді менің ұғуымша, енді адамдар белгілі бір анықтамасыз, жұмыс орнынан берілетін анықтамасыз да жүруге болады. Себебі полиция өкілі тоқтатып жатқан жағдайда планшеттерде барлық адамдардың нелері бар да, данныйлары? Жоқ, ондай жоқ. Бізде әкімшіліктің штаб құрылған, сол жерден олар рұқсаттамалар бар ғана жағдайда ғана жүруге рұқсат. Қалғандары тек қана өзінің тыныс тіршілігіне байланысты себеппен шығатындар бар, енді базарға, магазинге деген сияқты. Соларға рұқсат беріп жатырмыз енді, түсінушілікпен қарастырып. Қалғандарына рұқсат жоқ. Жақсы. Рахмет сізге көп-көп. Рахмет, Тимур Мырза. Марал, мендегі
Бар ақпарат әзірге осы. Көліктердің толасы жүріп жатқанын көріп тұрған боларсыздар. Әлі де қала халқына, елорда жұртына ескертеміз. Үйлеріңізден шықпауларыңызды өтінеміз. Біз алдағы сағаттарда толығырақ айтатын боламыз. Марал, сөз кезегі өзіңізде. Ақпаратыңызға рахмет, Гүлзия. Бүгінгі қала тіршілігімен таныстырған әріптесім Гүлзия Нақыпқызы.